Assalomu alaykum қазақ елі. Бүгін Алматы әкімшілігіне бір топ азаматтар Кенжехан шығып тұрған дәу бойынша өз талап арыздарымен келіп отыр. Өздеріңдер білесіңдер, қазір интернет желісінде талқылауға алынған Кенжехан базары осыдан ашылғаны бері Анипа Назарбаева қолында істеп келген. Қазір басшылар ауысқалы бері басшылар мен халықтың арасында наразылық шығып тұр. Келісім шарт бойынша соған осы келісім шарттың қарсы сатушылар қазір әкімшілікке арыз талаппен кірді. Олардың сөзі бойынша қазіргі басшылар, әкімшілік басшылары өз ойларымен халықты тыңдамай жаңа келісім шарт шығарған. Соларды қазір тыңдап сізбен бөлісетін боламыз. Вот, уважаемая госструктура города Алматы, с мая месяца на рынке Кенжехан происходит беспредел, рэкетирский захват, по-другому народ не может это сказать. Новая администрация рынка зашугала людей, штрафуют необоснованно от 10 тысяч до 50, заставляют покупать свои же контейнера и жалюзи по новой. Если вот, допустим, контейнера и жалюзи купили у Анипы Абишевны или у еешних ИПшников, сейчас они считаются незаконные и нелегально купленные. То есть новая администрация просит купить их от $1000 до 17 миллионов тенге. Вот такие суммы. Это ужасные. Документы на этот контейнер дают техпаспорт. Хочу спросить у госструктуры, разве имеет частное лицо, частный собственник земли сделать техпаспорт? Техпаспорт, если я не ошибаюсь, это на землю. Такого не может быть. То есть народ обманывают опять. Также обращались, писали 2 письма от рынка Кенжехан, от предпринимателей на Тухаеву, Касым Жомарт Кемелевичу. 2 заходных письма безрезультатно в генеральную помочь нам с вот этими проблемами. Штрафуют за воду, то, что вылили в проходе, где торгуем, жара 40 градусов, пыль, шан. Мы обрызгиваем, чтобы не задохнуться в пыли, нас штрафуют. Договор, нам предоставили новый договор. В январе, 5 января 2022 года мы заключили договор с прежними, с бывшим руководством. Сейчас называют недействительным. Новый договор, ужасные условия. В договоре написано, где они имеют право расторгнуть и выгнать меня с базара. Знаете как, необоснованно, без предупреждений, без ничего. Тоже есть такой пункт. Условия жесткие, понимаете? В этом договоре написано, мы вообще не имеем ничего права. Реконструкция рынка, благоустройство рынка за счет последнего, то есть за счет предпринимателей. А суммы нереальные. Как сказал Ардак, нынешний директор этого базара, что нам же надо вытащить деньги за асфальт. Вот мы типа и штрафуем. Эти записи у меня тоже имеются. Все видеоматериалы вот этого беспредела у меня имеются. Это не голословно. Я могу это все доказать. Также и люди могут сказать. Людей запугали. Люди уже не надеются. Ай, оно значит акимат, бяры, все, бурде. То есть все, рука руку моет, скажу своими словами. Обратите на нас внимание. Встряньте в эту ситуацию. Помогите народу. Покупать этот контейнер, мне сказали, по минималке. Видят, наверное, смотрят на Жагдай, как они объяснили нам, каждого человека. С меня взяли 60 тысяч тенге. За просто, голословно, что человек зашел в нотариус и сказал, оформи. Все, взял с меня мадияр, 60 тысяч тенге. Ни чека не предоставил, ничего. Видеоматериалы тоже имеются. Потом получилось так, 10 июня, по-моему. Да, 6-й месяц. 6-й месяц, да.
Ну, купила, ладно, дала. Ну, я же не знала. И отдельно заплатила нотариусу 42 Ну, 500. смотрите, как я понял, раньше было такое руководство, да, у Гетихана. Да. Теперь они когда поменялись? Они пришли в мае неожиданно. Да. Нет, 4 апреля они пришли. Ну, мы их не видели. Начальство поменялись 4 апреля. Да, но мы их не видели. Потом они уже закон принимали 25 апреля уже. Вот этот договор поменяли туда-сюда. До этого они ревизию делали. Ну, как вообще в Сколько стороне жалюзи, сидели, мы не сколько- знали даже, что Да. нас продали вместе, оказывается, совсем. Да, Так потом вот получается. они 20 дней ревизию делали. Ознакомились, сколько контейнеров есть, сколько стола, сколько жалюзи, вот все это они ревизию делали. Потом, как ревизию сделали, уже свою закон они принимали. Начали договор поменять и пункты поменяли. Договор мы Страшно. заключали 5 января 22 года с нынешними ИПшниками. Эта схема работает сейчас и здесь. Договора заключают ИПшники. Не Розенберг, хозяйка, а ИПшники. То есть завтра эти ИПшники могут свернуть свою уполномоченность и закрыть свое ИП, и мы опять будем, что ли, новый Да, договор другого ИП подписывать. будем платить. Понимаете, договор наши права ущемили. 15 прав по нарушению по закону РК. Мы наняли юриста. Юрист нам, как положено, сделал, вытащил акт. Вот как нарушили пункты, это тоже имеется. Мы вызвали службу курьерскую, доставили курьерской службой под роспись, что рынки, там 340 человек не согласны, пожалуйста, вот договор, рассмотрите. Они не прочитали даже наши условия, что хочет народ. Они нас не слушают. Они, мы хозяева, мы. Знаете, гадское У отношение них к нам, еще к людям. ложа страшная, рекетс. Они как рэкеты себя ведут. Даже не здоровается с тобой. Прям в Ладно. наглом виде подходит и заставляет, что ты... А если Теперь сейчас они заставляют нас подписывать. Не дают даже нам ознакомиться с этим договором. Понимаете, мы до этого подняли бунт. Собрались люди и пошли в администрацию. Администрация вообще не хотела нас принимать. Те люди, которые предоставлялись директорами, оказались никто на этом базаре. Понимаете? То есть, вот голословно, я там Ким Сергей, я хозяин рынка, в итоге он никто. Понимаете? Потом Если менеджер он контролер, он говорит, я директор рынка, а по факту он контролер. Понимаете, мы не знаем, кто у нас Здесь хозяин этого рынка, с кем мы имеем дело. Елену Розенберг мы ни раз в жизни вот не видели в глаза. Мы с кем, на каком основании написано Розенберг, мы ее не видели. Может, это подставное лицо? Ну, нам, народу, что думать? Жесткие условия штрафуют, вообще страшно. Страшно. Мальчик, пожалуйста, вчера я снимала на видео за воду 10 тысяч штраф. За линию, которая не прочерчена, ее не видно, 10 тысяч штраф. За электронную сигарету 50 тысяч штраф. За мусор, ну, клиент, возможно, ребенок попил, бросил бутылку, 10 тысяч штраф. 30. Вот, 10, 30 за мусор. За мусор Расценки не видно. У каждому разное. Потом такая еще проблема. Люди покупали контейнера у Назарбаева, а не обещанные. У еешних контролеров и ИПшников. Люди купили в то время, верили, ну, сами знаете, какая была власть. И сколько лет мы живем в надежде на хорошее. Теперь пришли эти и выявляют эти контейнера, знаете как? Вот так договор приносит и говорит, давай документы от контейнера. Нету? Покупаем у нас техпаспорт. Техпаспорт, как они выдадут нам техпаспорт? Если я не ошибаюсь, техпаспорт выдают на землю государственные органы. Правильно? Частные лица, они же не могут. А потом, почему они просят повторно, чтобы люди покупали? Свою контейнер. Свой контейнер же теперь у них. Раньше они купили у Имиджана, допустим, бывшего ИПшника. Теперь они просят у них купить. Но раз у них земля только, они взяли, купили землю. Контейнера же это людские. Почему? И у всех расценки разные. От $500 до... 1 300 000. Нет, миллион. За сколько самый большой? 8 миллионов. Это где взять такие деньги? Не хочешь, говорит, не подпишешь, сворачивай манатки и уходи с базара. Убирайся. Кому нам обратиться? Президенту 2 письма написали, Генеральному прокуратуру написали, заказным письмом, все бумаги, чеки имеются.
городскую прокуратуру написали, в акимат написали. Также написали заявление на митинг, мирный митинг. Именно в этот день нам отказали, но за этой Зулей и за мной они следили, представили охрану к нам. Видеоматериалы тоже имеются. Я что, уголовник? Или что? Или я там бунтарь какой-то? Даже общаться, вот я подойду к ней, пообщаюсь, все, нас чик-чик-чик, фото. Вчера с правозащитником около туалета стояли, просто курили. Бах-бах, прибежали, фотою, снимают. Ну вообще, условия жесткие у меня, мне уже правда с сердцем плохо, я работать не могу. Я прихожу на работу, меня снимают, я ухожу с работы, снимают. Они стоят. С утра до вечера стоит, охраняет ее. Она курить пошла, она в столовой пошла, она за то, что я не молчу и говорю, есть докладывает. отечки, взрослые, плачут женщины. Вот видео тоже есть, мы боимся, нас заставляют. Вы, говорит, туда писали, помощи нету, бесполезно, эти рекетиры. Вот так народ думает про акимат, про РУВД и так далее. В РУВД я тоже пошла, в Алатауске, с сыном, плакала. Помогите. Они сказали, это частная территория. Да, вас побили? Я сказала, нет. Тогда мы не можем вмешаться. То есть тогда мы должны драться, чтобы органы свыше на нас обратили внимание, на народ. Что нам делать? Помогите, потому что так работать, жить невозможно. У них аппетиты растут. Пацана 3 раза могут штрафануть по 10 тысяч. Первый раз дал, ага, понравилось. Бах, потом опять проходит, опять за что-то. Видео тоже есть, я все снимаю. Чеков нигде не дают. Чеков не Чек дают. вообще не дает. Заезжаешь на рынок, не дают. Чек, знаете, у них какой за штраф? Неустойка. Тоже имеется фотографии. Чек дает неустойка. Тогда неустойка. По закону суда тогда штраф, правильно? наложить. А там в договоре, если вы почитаете, там на каждую статью, на каждый пункт штраф. Проценты, пение. И так далее. Это что за документ такой? Пение. Без проблем. Пожалуйста. Это вообще ужас, что вы пишете. бұл кісілер митингке берді, мені шақырып, мен барып барақтады, насып кісілермен жүр. Мен енді ол кісілер айтатын шығар, жаңағы базардың хозяиндары, ішіне келіп бұлар өтірік айтады, өз көзімен жүр. Мен 3 күн бойы базарда жүрмін. Жүрді бұл кісі. Иә, мына кісілер бәрі айтып отыр, бұлардың охранасы бар ғой, біздің комитеттен арын ма не? Комитетшілерді алдап қашып кете аламын, шыны керек. Аналарды алдай алмайсың. Жанында жүрді. Міне, енді қараңыз, бұлар договор изменениеде басында ең бірінші 1,5 ай бұрын бұл кісілер жаңа жиналыс жасаған, үлкен жиналыс болған. Изменения жасады, бірақ ар жаққа бер жаққа лақтарды жарайды сөйлейміз. Осы алдымыздағы жұмада кездесу болды әкімшілікте. Менің өзімді ғана шақырды. Алатаудан зам әкімі Бектас деген жігіттің сөзі. Прокурор келді, жаңағы тоже предпринимательдер. Он 7-8 адам отырды, базардың жаңағы жасылан бала келді. Ол жігіт айтты, жарайды, мына договорды өзгертпеймін. Я келісейік, жарайды, өзгертпеймін. Но әр нәрсеге трактовка беруге түсініктеме берші. Мысалы, бұл кісілердің, мысалы, жаңа аренда средств последнего, мысалы, регулярно принимать действия, связанные с улучшением условий для арендатора за счет средств последнего. Енді қараңыз, бұрын базар кезінде, басқа хозяиндардың кезінде камера жасасаң, ақша жина бәрі. Жол жасайсың, ақша жина. Түшкіріп қойсаң, ақша жина. Жарайды, оның бәрі өздерінің условия үшін жинады. Енді мен айтып, сендер хотя бы жазсаңдар, ненің қалай екен? Десек, жоқ, біз за счет средств, именно бұл кісілер аренда төлеп отыр ма, 100 мың, 200 мың, соған ғана дейді. Хотя бы жазсаңдар, бір парақ қағаз, жарайды, договорды өзгертпей қой. Бір парақ қағазға жазда, мына пункт, 9-шы пункт, 2-1-дің 9-шы пунктінде осындайды халық түсінбей жатыр. Бірақ халыққа мысалы түсіндірме осындай. Міне, дұрыс қой, бұл халық түсінетін де ертең. Міне, жазып қойыңдар. Келесі жылы өзгертсеңдер, міне соны жасайсыңдар. Барлығына міне указать етіктер, мына халық өздері көрсеткен осыған хотя бы договор өзгертсең өзгертпей қой. Хотя бы түсініктеме жазып берші. Түсініктеме. Біз түсінетіндей ертеңгі күні міне мынаған тағы ақша жинаватса айтады. Кешіресіздер. Договор, потому что бұлар умно жасаған, грамотно. Не ары емес, не бері емес жасап қой. Халық көтеріп кетсе, жоқ, за аренду. Міне тұр ғой жаңағы, за последний, аренду үшін айттық қой дейді. Ал халық лоқ болса, грубо говоря, ақша жинай береді бұлар. Қалай сол? Бір, договор бойынша осындай мәселе көтеріп. Жаңағы айтып отқан жарайды, ол Кенжехан,
ИП тамаршын, ИП бірдеке, төрт доллар, бірақ барлық іші осы. Бірақ әрқайсы жарайды олар түсінген. Потому что жаңағы вещевойда басқа біреу қарайды, ананы басқа біреу, мынаны жарайды, оған да келесіз. Оған неміз жоқ. Енді бұл жерде біздің шырылдап отырғанымыз кезінде өздеріңіз білесіз, 30 жыл бардақ өтіп емес қой. 30 жыл. Ешкімге контейнерді алып келді, сатып алып, қой документін әне жасаймын. Бүкіл Алтын Ордаға қай базарда кезді Болаттың базары болып, Назарбаевта түрлі су барды. Бүкіл базарға кетіп шығамыз, айтып беремін. Көрдік, мен айтамын, жарайды, жігіттер, бұл кісілер документ жасамақ, алдап кеткен. Хотя какой-то определенный сумма айтыңдаршы, паспорт беруге, сендер документ жасап беруге. Мына кісіге барады 200 мың дейді, мына жігітке барады 400 мың дейді, ана кісіге барады 2 миллион дейді, мына кісіге барады 50 мың теңге. Сонда оқып көріп тұр ма халықта? Әркімнен әртүрлі баға сұрап отыр. Міне, сонда шындық. Мен айтамын, жарайды, түсінемін. Сендер дұрыс, бірақ міне контейнер тұр, 40 квадратный метр, мысалы 5 мың теңге, какой-то определенный сумма айтыңдар, халық соны жағатындай. Дұрыс қой. Олар айтады, біреуде дейді, бір контейнер, біреуде 2 контейнер, біреуде 10 контейнер, біреуде 20 контейнер. Определенный квадратный метрға сендер ақшасын жағып өсін. Болды 40 контейнер, 40 мың квадрат метрға саған ақшасын төлейді. Дұрыс қой бауыр. 20 контейнер, 20 мың ақшасын төлейді. Расположение собрался время даже бизнеста, орын расположение. Жоқ, жер болғанда енді расположение, бірақ соны да жасап қой. Біз не просто вещевойда да ақша постоянно бар. Мына кісілер запчасты ақша азырақ, мына кісілер строительный базарда ақша азырақ. Мен мұны соның рядтарға бөліп қойшы. Міне, оның бәрі, ол халық оған көніп отыр. Көріп отырсың ба? Вещевой айтады, біз ақшамыз көп, нетеміз. Жарайды, оған нетіп отыр. Түсінеміз. Оның бәрін дұрыстап, определенно айтамын, қанша штрафқа беріңдер, мына кісілер. Вот, әр несінде, мысалы, әр рядта өзінің группасы бар. Топ, мысалы, WhatsApp бар құдай башқа. Сөйлік штраф жазып қой, міне, темекі шексеңіздер, мынандай штраф, мысалы, прайс лист, правильно же? Міне, мусор стансаңыздар, су шашсаңыздар, осындай штраф. Вот, они тоже не тупые же, бұлар да тупасы емес қой, біледі, группаға келді, қазір мен техничнері түкіріп қойсам, штраф салады. Енді мен де айтамын, мен сіздерге прайс лист бердім ғой, міне, штраф, не үшін түкіріп тұрсын, я же вас предупреждал, я же вам. Ондай жоқ, нет же прайс листа. Жоқ, нет. Жоқ, У них в администрации. Мына жігіт, мысалы, мен шырылдайды, кеше көріп, жалюзи деген неге. Мен жалюзи деп мана естіп жүрмін ғой. Сөйтсем, міне, жалюзи деген мынандай әже. Мынау жақ береді, мынандай әже. Алады жабады. Құстардың 1 миллион сұрап жатыр, 500 мың сұрап жатыр. Соны айтайын деп тұр. Міне, өздері ойлашы қалай. Мына бала жалюзиді сатып алды. Істеп жатыр. Маған келеді айтады, сенің документің жоқ дейді. Сен енді бұл жалюзиді мынадан бұл насинен тартып алады да, бұған қайтадан 1 миллион 368 мың теңгеге сатып жатыр. Қайдан алды ондай заң? Бар ма ондай заң? Айтыңызшы, бұл хозяин бәленбай жыл істеп жатыр, уже 10-15 жыл істеп жатыр сол жерде. Сол жалюзиді сатып алған заң кезінде, Назарбаевтың кезінде, Анипаның кезінде. Мыналар келеді айтады, сен жалюзидің документі жоқ дейді. Қайда документ тап деп айтады, менде жоқ, мен Анипалармен істесем, Анипаға ақша төлегенмін, жоқ қой менде документ десе, ондай болса біз саған техпаспорт жасаймыз, или купли-продаж жасаймыз. 1 миллион 368 мың теңге ақша төледі ағай. Артында копейкасы бар еще. Ол қайдан шыққан заң? Қайдан шықты ол заң? Сен өзіңнен қайтадан сатып алуға сен қандай қақың бар? Мен өз затымды өзіме қайта сатадым. Ол қайдан шыққан заң? Бар ма сондай заң? Ал енді договорға қол қоймаймын десе, қол қоймайсың ба? Қоймай, 2 рет келеді, қоймай, 3 рет келеді, қоймай, охрананы шақырады, мынаны жап насильно. Давай, шық, закройся дейді, ана жабады, отпечаток қояды. Сен пока договорға қоймайынша, сен бұл контейнерді ашпайсың. Ашасың, 300 мың теңге штраф төлейсің. Болды. Сонда мен насильно контейнерден шығып кетуім керекпін де, оларға подарок етіп кетуім керекпін. А мен нан жемеуім керек. Мен сол базармен нан жеп отырмын, күніне 5-10 мың теңге алып. Болмайды олай істеуге. Мен басында келгенде, сөзіңізді бөлейін, басында келгенде бұл бастықтардың бәріне бүйтіп айтқам. Халықпен жұмыс жасайсыңдар. Бұл сендерге офис емес. Сендерге бұл жерде офисный жұмыс жүрмейді. Міне, бұлардың заңы офисный. Базар халықпен жұмыс жасайсың. Мысалы, Ленаға барады. Лена, аренда 46 мың теңгең бар? 46 мың теңгеңді заңды түрде төле. 20-сынан 25-не дейін срок 5 күн. Төлемей ме 5 күннен кейін штраф неді? Печатты жаса, ертеңде келеді 2 мың теңгесін төлейді де ашады.
Вот сондай движение болған. Базардың жұмысы осылай болады. Мынандай жағдай болды. Bir bala, Yunus деген бала, мысалы екі контейнер, жалюзisi бар. Burada екі контейнердің ақшасы, біреуіне ақшасы жетпеді, бірақ наличка болды. Айтты, мен көзімше, менде деді, шыны керек деді, аға деді. Карточкам заблокированы деді. Мен 2 күн срок беріңіздер, 2 күннен төлеймін деді. Бірақ наличка берейін деді. Алмай отыр наличка. Өз карточкаңа төле, потому что чек сенің неңе беремін деді. Жарайды, 2 күн срок берді. Кеше таң сағат 7:30 маған жылап тұр, сонда аға мынаны қарашы. Сіздің көзінше сөз берді, опечатал. Мен тез такси ұстап келем, келе салып едім, мен жарты сағатын ашып бере салдым. Дым деймін. Бұл жер қандай барды? Мен мысалы аулада тұрамын. Естідік, проблема бәрін түсіндірді. Тек енді вы можете выяснить это? Нет, смотрите, мое предложение как? Это власти. Мы выслушали вашу проблему, да? Давайте теперь я запишу, вот вы можете сформулировать мне конкретно, какие проблемы у вас? Вот, поэтапно. Вот, смотрите, первоочередное, Хандай, второе, третье, четвертое. Первая проблема – договор. Как может в этом договоре написано уволить, расторгнуть со мной договор без причины? Как можно? Вы вот работаете, без причины вас начальство уволит. Ну это вообще же смешно. Договор, ладно, мы сейчас копию возьмем и изучим. Без проблем, заберите ее. Второе, что у нас? Второе – контейнера. Люди покупали контейнера. Кто-то привозил сам. Имеют наклад товара, транспортные накладные. Все равно им говорят, платите нам. Посмотрите, расписка есть. Проблема контейнеров в чем? Типа, ввиду обстоятельств, у некоторых нет официальных документов, что владелец. Да, потому что раньше, да, сами понимаете, мы верили, мы покупали народ. Ну, это, видите, это тоже немного проблема. Ну, теперь же опять, если эти контейнера там встают, вы взяли землю, но никак не контейнера, люди пусть доказывают, пусть тогда вызывают тех контролеров, кто им продал. Ту же Анику Абишевну, прошу вас, пригласить, пусть она докажет, что да, я продала. Почему народ по второму кругу должен покупать? А покупали за бешеные деньги, от $6000 до 15 за каждый контейнер в то время. Жігіттер, мына жерде бір нәрсе бар, қазір апай. Бірақ нәрсе айтайын сіздерге. Олар айтуы мүмкін 70%-дан көп договорға қол қойды. Міне, мен куәгермін. Мысалы, шыны керек, осы жерде бірталай үкімет басындағылар мен жақсы танимын. Мен ешқашан куәгермін. Мен куәгермін. Халық, мысалы, сіз ана ардақ болсын, бастықтарың үшін айта алмайды просто. Бөлек шыққан кезде айтып беріп отыр. Амалдың жоғынан біз нан табуымыз керек, бала шағаны асыраған. Несінен біз қол қойып жатырмыз. Амал жоқ дейді. Списады бәрі. Люди, все, мы готовы аж Конкретно айтып керек. Мысалы, сіздер жаңа келем дейсіздер ғой. Ешкім ештеңе айтпай, простой киім киіп алыңыздар. Жүріп шығыңыз. Мен тура сөйтіп жүріп шықтым екен. Көрдіңіздер, сондай да. Также у функции договора, пожалуйста, действия контролера, то есть санкции и потом... А мне Смотрите, мы писали на 1 августа просили митинг. Просили митинг, мирное собрание, чтобы народ вышел в парке Махата Ганди. Нам отказали именно в этот день, есть тоже переписки, есть ответ, что нам отказали в митинге. Я позвонила Аманжолу Мусаеву, здесь работает, и сказала, перенесите, пожалуйста, на 8 тогда. Мы же понимаем, что они хотят, потому что они бегают за Зулей. Они ее заставили, вот даже переписка, где она извиняется перед нами, просит прощения, что ее задушила Орда. Не пришлось. Также есть голосовые сообщения личные. Все записи, все видеоматериалы у меня имеются, я могу предоставить. Все. На весь их беспредел. Когда мы с Жасланом поговорили, ты же снимала же? Я записывала аудиозаписью, разговор. Но это долгий разговор. Это долгий разговор. Там 1,5 часа, если хотите, я вам лично перекину. Просто сейчас надолго. Пугают всех, как рэкеты. Они мысалы прокурордың өзі де айтты. Жаслан, может, сен контролерларың шығар, осы жерде. Міне, контролерлардың өзі. Кеше мысалы Ардақ деген кісіні берді, жаңа Жаслан Қарағанды айтып бір мәселеге кешесіз мен мына кісі бәріне жауапты осы кісі болады. Ардақ деген, иә, бірге жүр, түсіндірме жүр, бірге жүріп жүрдік.
мысалы бір екі жерде бардак мысалы иә айтып жатыр міне жаңа сіздер айтып жатсыздар ғой неге документ жоқ да айттық сол жерде міне жаңа аудиода да бар давайте так сделаем жарайды бір жерде документ бар бір жерде документ жоқ кейбір кісілерде расписка бар да жаңағы хозяиндарда міне сатқанбыз осындай күні осындай жерде осы контейнер кейбіреулерінде бар транспортный накладной бар транспорт накладной деген нәрсе қараңыздар сіз контейнер алып келген кезде ол жерде жаңағы именно несі номері жаңағы контейнер бәрі сәйкес келеді білесіздер ғой содан кейін айтамын иә ардақты сіз қанша жыл болды істегенсіз уже 8 жылдан астам білесіз ғой уже бәрі кім қай жерде базар дұрыс па күнде жүрген я білемін давайте көршілер хотя бы куәгер болсын документ жоқ еще бір ата келді орыс кісі как его зовут сказал менің документім бүкіл документ нелер болған өртеніп кетті өздерің білесіңдер пожар болған деп ана кісілерге айтады пофиг. Вот даже люди, смотрите, с администрации я выхожу, вот я сняла, зафиксировала, что незаконно берут деньги, с него не взяли. Вот женщина рядом стояла, тоже пришла оплачивать штраф. Почему боитесь, Диана? Выгонят Не нас. выгонят, Видите, как не народ выгонят. пугает. Закон есть, Республика Казахстан. Президент Все сказал, взрослые помогать татишки плачут. народу, а не дербанить народ. 30 лет нас дербанили. Хватит, наверное. Мы же люди. Вообще, былай барсаң бәрін айтып придите на помощь народу. Честное слово, уже так жить Ну да, я невозможно. вот хочу вот привести к компромиссу к общему. То есть я считаю сейчас, митинг, зачем это сейчас устраивать? Все равно опять придем мы должны будем выслушать, правильно? Мы вот сейчас выслушали вас. Я хочу, чтобы увидел народ, чтобы понял, что творится у нас, понимаете? Нет, лучше, Мне чем- уже реально сердцем плохо. Вот я просто активист, мне обидно. Мне никто не спонсирует, мне без разницы. Справедливость должна. На меня в суд подали. На меня подали иск в суд, то, что я не подписываю их договор. И мой контейнер стоит, значит, незаконно на их земле. Лена говорит саботаж. Хорошо. Еще раз, да, повторюсь, ладно, услышали вас. Теперь, чтобы шума всего не создавать, все вместе, мы сейчас тоже переговорим с администрацией Кенжихана. Бесполезно. Нет, почему бесполезно? Они вам опять скажут, да, мы решим. Мясо. Но они тоже должны же выслушать. Давайте, экспозицию. Да, мы должны, то есть мы не можем, с одной стороны, однобоко, да, мы выслушаем их, придем к общему. То есть, Оденьте кто гражданку, прав, да. придите к народу, вы увидите, Я как понимаю народ вас, да, выйдет. я понимаю. Я сама Жансулану говорила, тебя никто не знает. Пойдем как прокурор, я скажу, что ты наш защитник. Ты офигеешь, как люди будут плакаться тебе в жилетку. Он не пошел, потому что он знает, что они творят на базаре. И ничего не предпринимает. Смотрите, здесь вот один такой есть. Президенттің айтқан сөзі бар ғой, айтылған. Қандай да мәселе көтерілсе халықтың арасында мысалы, ұжымды мысалы, 100 адамнан көбірек мысалы, мен президенттің сөзін айтып отырмын да, менің түсіндірім. Комиссия созылады. Дұрыс қой. Шешуге комиссия созылады. Енді бұл жерде менің сіздерге айтарым, давайте комиссия создавать етейік бір 4 адамнан. Сіздердің әкімшіліктен мысалы, предпринимательдерден мысалы, жаңағы мен уже бір апта болып нақышлене жүріп көріп отырмын. И жаңағы базардың адамдарын бір и солардың әкімшіліктен бір адам комиссия құрайық та жаңағы өтейік сұрайық білейік. Да, к народу. Комиссия отырып Спросите. потому что қазір бұл жерде уже 300-ден астам адам күтіп отыр. Ана жақта не айтады екен? Всех поодиночке вызывает и заставляет отказ писать от подписи. Сенбі жолды жабамыз деп тоқтатып. Если Батырға барып болмаса встреча болған жоқ, естественно, сол Алатауда встречадан кейін. Болды ғой, міне Болмайды. жаңағы Болмайды. кімдер қатысқанда халықтың арасында 4-5 адам болды. Жаңағы Жас тоже Жасұлан болды, болды. А? Недовольны Мы пришли в эти войны. Когда он обещал, что договора поменяют, Өзін можете включить, посмотреть, только звук добавь. Анан. Все видео есть, могу скинуть. Вот этот кореец сам обещал. Вот зам кореец представился начальником базара, хозяином базара. Ой, ну я выключаю. Ладно, Да, ладно, если давайте что, по-дорогу. давайте. От вас кто будет как представитель? Я. Вы, да? Давайте я запишу вас. Вот адвокат своей. У каждого из вас, вы каждый здесь, ИП, может быть ТО, просто гражданин нашей страны. У каждого
свое право подписывать одну редакцию договора, другую редакцию договора, еще какую-то редакцию договора. Это взаимоотношения между арендатором и арендодателем. У каждого может быть свои какие-то индивидуальные условия при подписании договора. Поэтому, если кто-то не согласен с подписанными договорами... Я, например, то, что вчера подписывала, я не согласна. А зачем вы подписали? Потому что нас предупредили. Вчера, последний день, чтобы мы подписали. А то контейнера будет отпечатаны, и нам сегодня, суббота, воскресенье, не дадут работать. Давайте так. Вас как зовут? Майя. Майя. Да. Кто конкретно? Фамилию, имя, Вот отчество? за вами стоит охранник, 3 раза подошел. Вот не охранник, вот. 3 раза подошел. Жанны предупредили, всех предупредили. Есть такой вчера договор. У меня договор неделя на руках были. Я не согласна была подписывать. Вот вы конкретно, я вам даю гарантию. Вот этот договор в вашем присутствии. Даже не наругал его. Если вы уничтожили, если вы его подписали под принуждением каким-то, Так и против своей происходит, нас воли. принуждают. Нам не Почему отправляют выбор. нужны договора? Если Вы есть посмотрите, телеграм, вот каждый из вас, кто скиньте здесь я вам присутствует. перекину запись. Посмотрите, Все есть ли они разговоры. у вас вообще, у многих их нет, во-первых. Вы собственники, Потом в кавычках. почитайте внимательно, Представляете? пожалуйста, текст договора, который вы подписывали с предыдущей администрацией. Посмотрите, кто со стороны администрации с вами эти договора подписывал. Эти люди даже прав не имели на это, на подписание этого договора. То есть он обвиняет? Поэтому бывшего мы, для руководства, того, чтобы что они узаконить незаконно работали? наши с вами отношения, разработали текст договора и передали вам его на подпись. Это, опять же, я повторюсь, ваше право, ваше волеизъявление. Ну, 3 раза охранники пришли, предупредили нас, что вчера последний день мы абсолютно должны верно. подписывать. Они Да. пришли вас и предупредили. Да. Объясняю почему. У вас на сегодняшний день нет юридического основания Да. находиться здесь, на этой территории и осуществлять свою деятельность. Мы хотели привести наши с вами взаимоотношения в соответствии с законодательством Республики Казахстан. Разве это законно? Потому что сейчас вы это делаете нелегитимно, незаконно, то, что было ранее. Мы и хотим. Почему? Мы же Понимаете, мы же существовали сколько-то лет, когда этот рынок построился. Люди стояли на других, конечно, да, условиях. Нас устраивало. Мы платили, но мы верили, что будет так. Мы же не думали, что власть сменится, и что-то у них изменится, и они начнут опять нас, народ, терроризировать и заставлять. Нас принуждают. Вот я не подписала, на меня подали иск в суд. То есть, раз мы между собой не заключили договор, оказывается, мой контейнер стоит на незаконно у них земле, и еще, чтобы я его вывезла с середины базара, не нарушая реконструкцию рынка. Это как? Середина базара, 10-й ряд, 26-й контейнер. С той стороны еще 20-ки контейнера. Здесь крыша. Как я его вытащу? То есть мне остается взять болгарку и распилить его или подарить нынешней администрации. Меня не оставляют выбора вот сейчас. Я из-за этого, мне как доказать, что он стоит там? Тем более я купила при них его. Но юридически вы как бы... Нет, юридически с куплей-продажи, как положено, даже шапку эту дала по-ихнему, которая, даже Мадияр говорит, мы смотрим на Жагдай, вот такая морда сидит, курит, харкается в кабинете. Понимаете, вот я пришла к нему, другой кто-то, это вообще ведет себя нагло, похабно. Хорошо? Кешіріңіз, сұрақ қоюға бола ма? Осы мәселені тыңдадыңыз. Қанша уақыт алады осыны рассмотрениесі? Мысалы, халық келді сіздерге. Кейін кім қарайды осы мәселені? Бірінші. Біз енді қарайық енді сөйлесек, сол Кенжехан Акшинмен сөйлесеміз. Олардың естуіміз керек енді. Енді бүгін ертең оны бәрін тыңдадық сіздікін. Енді олармен сөйлесеміз. Қанша уақыт алады? Соны сөйлес. Осы аптада шешеміз. И можно еще Осы аптада попросить. сөйлесеміз бәріміз. Бұл кісілердің қазір жағдайы, олар не істеу керек? Сонда бұл кісілерге сіздер аласыз ба? Можете защитить нас, вот охрану убрать с меня, умоляю. Каждый раз охранники, даже в столовую вот я пошла. В столовую пришла. Хорошо, просто идет жесткое давление моральное. Сол сұрақ бағытынан айта аласыз ба? Мына қазіргі жағдайда бұлар не істеу керек?
қазіргі жағдайда. жоқ қазір мен сізге түсіндірдім ғой. Қазір бірінші ретте сөйлесейік сол екінші ханның әкімшілігімен сөйлесеміз. Енді бір шешімге келейік. Оларды енді естуіміз керек біз. Сізді естідік. Бүгін ертең оларды естейік. Енді шешілмесе кездесеміз бәріміз. Қазір бұларды айтқан бойынша бұрынғы системада акиматтың да кінәсі барға ұқсайды. Сол жағдай қалай қарастырылады? Осы жағдайда акимат көз жұмған осы кезге шейін бұларда құжаты жоқ. Осы кезге шейін рынок істеп келді, базар істеп келді. Сода сіздердің де кінәларыңыз бар болып, мыналар қазір осындай жағдайға түсіп тұр. Осы жағдайлар қалай шешіледі? Кім шешеді? Ну, қазір көреміз де енді сендер комиссия ретінде ма солай енді шешуіміз керек. Еще вот такой вопрос можно? Они не разрешают открывать ИП. Вот я хотела открыть ИП, они мне не дали его открыть. Сказали, ИП будешь открывать у нас, платить нам. То есть я какую-то бумажку куплю за 10 тысяч тенге и каждый месяц буду платить им по 25 тысяч тенге. То есть не официально через налоговую, как хочу я, а на ихнего человека я, через его ИП. Почему так? Вот этот вопрос поднимите, пожалуйста, тоже. Хорошо. Все эти вопросы я задам. Я вас очень прошу. Да, с ним поговорим. От лица Елена, давайте всего рынка. запишу вас. Пожалуйста. Ага.